Қазақ шоу-бизнесінің Леди Гагасы атанған Айжан Нұрмағамбетова осыдан 20 жыл бұрын өзінің мерейтойлық концертіне дайындалып жүргенде ірі жол апатына ұшыраған еді. Салдарынан әнші 1,5 жылға жуық төсек тартып қалады. Содан бері Айжан ханым бірде-бір жұмысын арнайы жоспарлаған емес. Дегенмен бүгін оңтүстік астанамыз Алматыда орналасқан студенттер сарайында арнайы концертін 40 жылдық мерейтойын атап өтті. Өмір мен өнер жолындағы тәтті естеліктері, жадында жаңғырған жарқын сәттері. Айжан Нұрмағамбетова театр мен эстрада жанрлары тоғысқан мюзиклына дәл осы тақырыпты арқау еткен. Сахнадағы 40 жылдық есеп беру кешіне Карина Сәрсенова пьеса жаса, сәнгер Сергей Шабунин костюм суретшісі болған. Дегенмен әнші бұл жолы эпатажды образдарынан гөрі концерттің мазмұнына аса мән беріпті. Бүгін бір эпатажды бір образ күткен едім, ондай болған жоқ. Бүгін кішкене басқаша концерт болды ғой. Бүгін концерт мюзикл болды. Мен бұл жерде тек қана әнші емес, актер ретінде балалар үшін сондай ана айтады ғой, благотворительный деп сондай концерт жасаған кісі ретінде шықтым сахнаға. Қайырымдылық концертке шақырылған көрерменнің басым бөлігі жетімдер үйінің тәрбиеленушілері. Халық мюзиклді тапжылмастан қарап, кеш соңында алғыстарын жаудырумен болды. Неге студенттер сарай, неге республика сарай емес? Сондай болып қалды енді. Несегі ол сондай болды енді. Несте. Ол деген мюзикл ғой, сондай ана баршаңызға ұнайды деп есептеймін, бірақ бұл менің есебім ғой. Айжан Нұрмағамбетова періштенің оянуы атты бұл шараға бір ақ айда дайындалғанын айтады. Барлығына өткеннен қалған таңба себеп. Осыдан 20 жыл бұрын сіз өзіңіздің осындай мерейтойыңызға дайындалып жатқан кезде жол апатына ұшыраған едіңіз. Содан кейін жоспарламайтыныңызды білемін. Барлығы ретімен келді. Осы жолы жүрексінген жоқсыз ба? Қорққан жоқсыз ба? Қорықтым. Әрине, сондай мен айғалап жүрген жоқпын ғой, соны істеп жатырмын деп. Деген осы жұмысты бітіргеннен кейін, бірақ уақыт аз болды. Ақырын жүріп анық басатын Айжан ханымды демеуге арнайы Нұрсұлтан қаласынан Маржан Арапбаева, Шырайлы Шымкеттен Қайрат Түнтеков келді. Егер де жаңағы мына жағын барып кәрсе бір шляпамен шықсан, о деп ешкім таңғалмайды қазір. Ал сол заманда Айжан ханым көрермендерін сөйтіп қуантқан, сөйтіп таңғалдырған. Әлі күнге дейін де таңғалып келе жатыр. Иә, бүгінгі концерт сонысымен ерекше болады ол жағынан да. Бұл жолы да Айжан Нұрмағамбетова өз тыңдарманын таңдай қақтыра алды. Пайғамбар жасында мюзикл қойып, 2 сағат бойы сахнадан түспеді. Если бы ты знал, я еле стою, можно я пойду сапоги эти сниму? Я даже разговаривать не могу. Мерейтойлық мюзикл көрермен тарапынан қолдау тауып жатса, жалғасы республика сарайында өтуі мүмкін.